Всем ассаламу алейкум. Ребят, по поводу сериала «Офсайд». Все началось вчера. Наш многоуважаемый депутат сказал, что нам нельзя материться. Год молчал и решил про наш сериал сказать сәке. Құрметті аға, вам нужны другие сериалы смотреть. Саранча бар, тамаша бар, соны қарап жүре беріңіз. Тем более я за вас не голосовал, и вообще вряд ли за вас кто-то голосовал. Вот. Теперь по поводу Инстаграма. Я не знаю почему, я не могу зайти в свой собственный Инстаграм. Сказали, что пароль неверный, то есть все, короче, то ли заблокировали, то ли что. Я не мастер спорта по Инстаграму. Ребята восстанавливают, дай бог восстановит. По поводу YouTube канала. Мы уже почти набрали 300 тысяч утром. Но, к сожалению, что-то с ним случилось, какие-то жалобы. Короче, я тоже не мастер спорта. Проблемы есть, ребята решают. Но я думаю, ничего страшного тут нету. Создадим новый YouTube канал. Еще есть YouTube канал, будем туда выкладывать. Если с ним опять что-то случится, ну, значит, на DVD будем выпускать или на видеокассеты. Как помните, раньше на Зеленом базаре продавали, так и будем делать. Вот, поэтому не переживайте, все, кто переживает, рахмет. В любом случае мы покажем этот сериал. Есть люди, которые не хотят этот сериал, чтобы мы показывали. Но, ребят, извините, вот такие депутаты, которые говорят нам не материться. Ну как после этого не материться? Всем спасибо, до свидания, аман болыңыздар, третста көп уақыттарыңызды өлтірмеңіздер. Рахмет. В общем, оқиға осындай. Депутат өз ойын айтты, Рүстем Омаровтың еңбегін жоқ қылды. В прямом смысле. Инстаграм кетті, Ютуб кетті, бірақ осы историяға жалпы тоқталып кетеге өз ойымды айтып кеткім келіп тұр. Не үшін бұл кәдімгі тупость вселенского масштаба екен. Енді түсініп жатырық, не болып жатқан Рүстем Омаровпен жаңағыдай Инстаграм кетті, Ютуб кетті деген сияқты. Бірақ осы бөлімде, қазіргі бөлімде осы жағдай өте қорқынышты жағдай екенін. Ол бір. Екіншіден, бұл самый осы 35 жыл тарихтағы Қазақстанның болған самый тупой история екенін дәлелдейтін бір железобетонный аргумент келтіргім келіп тұр. Жақсы. Бірінші аргументті айтып кетейін. Не үшін депутат осы Рүстем Омаровқа соншама артынан қуып, соншама қастандық жасады? Не үшін? Сонда Рүстем Омаровтың сериалдарының, киноларынан шыққанға дейін барлық фильмдер, сериалдар тек қана тәрбиелі нәрсе туралы болды ма? Әлде сол сериалдағы, фильмдағы адамдардың бәрі Пушкин тілінде сөйледі ме?